Әлеуметтік маңызы бар тауарлардың құны тұрақты болады. Үкімет отырысында Қазақстан Республикасы премьер-министрі Әлихан Смайылов азық-түлік бағасын шектеуге баса назар аударуды тапсырды. Сонымен қатар министрлер кабинетінің басшысы қазіргі жағдайда іскерлік белсенділікті әрі қарай дамыту үшін индустрияландыру жұмыстарын тиімді жүргізудің экономикаға әсіресе шикізаттық емес секторға ішкі және сыртқы инвестицияларды тарту бойынша тиімді жұмыс жүргізу қажеттігін атап өтті. Бұл ретте атап айтқанда шағын және орта бизнесті дамытудың маңызы зор екенін баса айтты. Қазіргідей күрделі кезеңде экономиканың өсу қарқынын сақтай отырып, әрі қарай жеделдету аса маңызды міндет. Халықтың табысын арттыру, жұмыс орындарын құру және экономиканы әртараптандыру жұмыстарын барынша күшейту қажет. Бұл үшін мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес үкімет 22 жылға арналған іс-қимыл бағдарламасын іске асыруда. Сондай-ақ халықтың табысын арттыру бағдарламасы әзірленді. Мемлекеттік органдардың бірінші басшылары мен әкімдерге осы құжаттардағы іс-шаралардың сапалы және тиімді орындалуын қатаң бақылауға алуды тапсырамын.